есеп 15 бөлгіші бар ең кіші натурал санды табыңыз дейді. Жалпы осындай есептерді шығару үшін біз ең алдымен n санының канондық жіктелуін білуіміз керек. n санның канондық жіктелуі бізде бірінші формула жай көбейткіштердің дәрежелерінің көбейтіндісі түрінде берілуі. Екінші n санының оң бөлгіштер санын табатын формула бар. Тн деп тұрған осы екі формуланы, яғни дәрежелерге бірді қосып, олардың көбейтіндісін алсақ, кез келген санның оң бөлгіштер санын береді. Енді есепте бізде 15 бөлгіші бар дейді. Онда бізде, яғни тн бізде 15 бөлгіші бар. Біз формуламен жазатын болсақ, бөлгіші бар. Жалпы біз білеміз, 15 деген санның өзі екі көбейткіштерден тұрады. 15 пен 1-дің, 5 пен 3-дің, 3 пен 5-дің. Осылайша біз бұл жерде екі көбейткіштен тұратын білеміз, және сонда біздің формуламыз d1 плюс 1 мен d2 плюс 1-дің көбейтіндісі 15-ке тең, яғни 15 бөлгіші бар екенін осыдан түсінеміз. Осы жерде екі санның көбейтіндісі 15, ол 15 пен 1 деп алатын болсақ, d1 бізде неше болу керек? 14 болу керек. 14 қосу 1 деп алайын. Екіншісі енді 1 болу үшін, онда ол бізде 0 қосу 1 болады. 15 пен 1, 15 бірінші жағдайда да. Екінші жағдайда қанша болуы мүмкін? 5 пен 3 болу үшін, d1 5 болу үшін 4, 3 болу үшін ол 2 болу керек. Қосу 1, яғни 5 пен 3-дің көбейтіндісі 15, мына жағдай кетіп жатыр. Келесі 3 пен 5 болу үшін бізде 2, мына жер 5 болу үшін 4. Сонда плюс 1 тең 15. Мен яғни мына формулаға келтіріп жатырмын. Сонда осыдан келіп шығады бізде d1 14 болғанда d2 0. Бірінші жағдайда. Екінші жағдайда d1 4 болғанда d2 2. Үшінші жағдайда d1 2 болғанда d2 бізде 4. Енді әрі қарай не істейміз? Біз n санның канондық жіктелуі не келтіреміз? Ол жай көбейткіштер бізде p1. Жай көбейткіштер ол p1 2, 3, 5 натурал сандар. p1-дің d1 дәрежесі көбейту p2-ның d2 дәрежесі деп шығады. Бірінші жағдай n1 деп алайын. p1 менде 2, d1 деген бізде 14. Одан кейін жай көбейткіш 3, оның дәрежесін d2 мен алатын болсам, ол 0. 2-ның 14 дәрежесі, 3-ның дәрежесі 1 ғой енді. Екінші n2 деп алайын, канондық жіктелуінде. Мен қарастырамын, нешені 2 мен 3 жанақ, дәрежелер d1. Мына жағдайда 4, 2. 2-ның 4 дәрежесі 16, көбейту 9. Шығады неше? 144. Келесі үшінші натурал сандар ғой енді бұлар. n санның канондық жіктелуі. Келесі бізде 2, 3, оның d1 деп мынаны алайын. 2 дәрежесі d2 менде 4. 2-ның квадраты ол 4, 381. Шығады бізде 4, 32 ма? 324. Осы 3 натурал сан бізде ең кіші натурал сан тап дейді. Бұл жерде ең кішісі 144 әрине. 144, сонда менде жауабы 144. Яғни 15 бөлгіші бар ең кіші натурал сан. Яғни 144-дің 15 бөлгіші бар екен. 324-тердің де, мына 2-ның 14 дәрежесінің де жалпы 15 бөлгіші бар. Бірақ солардың ішіндегі ең кіші натурал сан ол бізде 144.